Assalamu alaikum, hurmetli көрермен, Ұлттық арнаның эфирінде ақпарат студияда Дархан Рахымжан сурдо аудармада Шырынжан Қабыл. Ленин атындағы шахтада болған апаттан зардап шегіп ауруханаға түскен 4 кеншінің қазір жағдайы қалыпты. Кеше жарақат алған екеуіне операция жасалды, олар метан газынан уланғандықтан токсикология бөліміне жатқызылды. Апат кезінде одағы метанның концентраты 5%-дай болған, бұл денсаулыққа айтарлықтай қауіпті. Газдан уланғандар ем алуды жалғастыруда, ал енді екеуі бас ми жарақатымен ауыр жағдайда түскен. Дәрігерлер шұғыл операция жасады. Екеуіне де операция жасалды десе ота. Екі операциясы да жақсы өтті. Декомпрессиямен ауысынған сүйектері мейден алынып, қанды тоқтатып, қазіргі күнде екі науқастың жағдайы қалыпты есінде, қазір отделениеге көшіретін пландарымыз бар. Түркістан облысы Қазығұрт ауданында екі ауыл карантинге жабылды. Алтынтөбе ауылдық округіне қарасты Қаржан елді мекені мен Қызылата ауылында шектеу шаралары енгізілді. Себеп ондағы ұсақ малдан бруцеллез анықталған, жұқпалы аурудың өзге ауылдарға тарап кетпесі үшін ауыл әкімдігі осындай шешім қабылдады. Қазір аталған елді мекендерде малды емдеп жатыр. Ал өзге тұрғындар төрт түлігін далаға шығармауы тиіс. Елді мекендегі өзге үй жануарлары бір айға жуық ветеринар мамандардың бақылауында болады. Еліміз жылына 1200-ден астам ветеринар даярлайды. Бірақ олардың тең жартысы өз мамандықтары бойынша жұмыс істемейді. Оған жалақының төмендігі себеп болып отыр дейді сенат депутаттары. Жалпы бұл салада соңғы жылдары қордаланған мәселе көп. Атап айтсақ, ауылдық жерлерде ветеринарлық пункттер жоқ. Болған күннің өзінде материалдық базалары әбден тозған. Алматыда өткен көшпелі отырыста ауыл шаруашылығы министрлігінің өкілдері, депутаттар, ветеринария мамандары мен ғалымдар саладағы мәселелерді шешу жолдарын талқылады. Жиында жылдан жылға белең алып келе жатқан мал, құс ауруларының алдын алуға арналған шараларды күшейту, шетелден әкелінетін қажетті препараттарды өзімізде өндіру жайы сөз болды. Қалай болғанда да біз ауылды жандандыруымыз керек. Ветеринария қауіпсіздігі ол елдің қауіпсіздігі деп айтуға болады. Елдің қауіпсіздігі ол азық-түлік қауіпсіздігі деп айтуға болады. Әр облыс, әр қайсы өздері әлі келгенше жасауат, бірақ бұны орталықтандырып шешу керек. Министрлік арқылы қаражат бөліну керек. Бәрі қаражатқа байланысты. Кезек күттіртпейтін мәселе. Мен айтып отырам, ветеринарлық қауіпсіздік. Біз оған үлкен көңіл аударуымыз керек. Шағын және орта бизнеске мораторий тағы бір жылға ұзарды. 2024 жылға дейін бизнес субъектілерін ешкім жөн жосықсыз тексере алмайды. Бұл жайында Атамекен кәсіпкерлер палатасының 10-шы съезінде премьер-министрдің орынбасары Ерұлан Жамаубаев мәлімдеді. Асиман Рубайқызы толығырақ баяндап береді. Съездің бүгін екінші күні кәсіпті тежеп тұрған түйткілдер міне әлі де талқыланып жатыр. Салада проблема көп, нарықта баға тұрақталар емес, тауардың бәрі қымбаттап жатыр. Ал үкімет ауыл шаруашылығы өндірушілеріне субсидия бөлініп жатқанын айтады. Бірақ мұнымен ұлттық кәсіпкерлер палатасы келіспей отыр, өйткені мемлекеттік мекемелер уәделі көмек қаржыны толықтай бөле алмайды дейді. Бұл бағаны өсіруге алып келеді. Осы сұрақ съезде алдымен талқыланды. Оның үстіне салықтағы былық саланы дамытуға кедергі, салық кодексінде 700-ден аса бап бар. Ал шетелдерде ол 100-ге де жетпейді. Әрі мәтіні түсініксіз, баптар бір-біріне қарама-қайшы дейді бизнес өкілдері. Мұны реттемесе болмайды деп отыр. Қазір жаңа құжат жазылып жатыр. Ал әзірге кәсіпкерлерге қойылған талаптың 6000-ға жуығы сай емес, оның барлығы жойылады. Әрі съез отырысында шағын және орта кәсіпті тексеруге арналған мораторий тағы бір жылға ұзартылатыны мәлім болды. Қазір президент әкімшілігі тарапынан, президент тарапынан қолдау тауып отырып, бұл шағын және микро бизнесте жүрген кәсіпкерлерге қатысты бұл мораторий қазір бар, бірақ тағы бір жылға созу туралы шешім қабылданып отыр. Сонымен қатар енді мемлекеттік органдары нормативтік құқықтық актілердің кез келгенін қабылдамас бұрын алдымен Атамекен палатасымен келісуге міндетті. Бұл талап қазір де бар, бірақ бұған жауапты мекемелер үстіртін қарап келген. Бұдан былай оған жол берілмейді, деді премьер-министрдің орынбасары.
Шымкент қаласы тұрғындарының 56% алдағы президент сайлауына қатысып, дауыс беру құқығына ие. Яғни 634 мыңнан астам сайлаушы өз таңдауын жасай алады. Шаһар аумағында сайлауға байланысты 311 учаске жасақталып отыр. Бүгін орталық сайлау комиссиясының хатшысы Мұхтар Ерман Шымкент қаласындағы сайлау комиссиялары және жергілікті атқарушы орган өкілдерімен сайлауға әзірлік және оны өткізу жайын пысықтады. Қазір комиссия мүшелері сайлаушылар тізімін нақтылаумен айналысып жатыр. Барлық учаске дауыс беруге қажет құралдармен жабдықталған. Сондай-ақ мүмкіндігі шектеулі азаматтардың таңдау жасауына да қолайлы жағдай бар. Көрші елдерден, алыс елдерден бірнеше делегация келеді және олар сайлауға қатысады. Сонымен қатар біздің көптеген саяси партиялардың, қоғамдық ұйымдардың атынан байқаушылар келетіні, барлық учаскелерде оқытар жұмыс жасайтын бір жоспарлары бар. Әлемнен бірер ақпарат, Еуропада баға күннен күнге шарықтап барады. Қазанда инфляция 10%-дан асқан, бұл соңғы 23 жылда болмаған рекордтық көрсеткіш. Газ бен электр қуатының күрт қымбаттауы салдарынан тұтыну тауарлары, азық-түлік бағасы еселеп артты. Еуропа статистика агенттігінің мәліметінше, еуроаймақ бойынша жалпы инфляция деңгейі 10% болғанымен, жекелеген елдерде мұнан да жоғары. Мәселен, Италияда 12,8% болса, Эстония, Латвия, Литвада инфляция 20%-ке дейін жеткен. Салдарынан Еуроодақта нан бағасы 18%-ға көтерілді. Венгрияда нан тіпті 60%-ға қымбаттады. Өсімдік майы, жеміс-жидек, көкөніс, тұрмыстық заттар жалпы бағаның шарықтауы халықтың қалтасына салмақ түсіріп отыр. Мен көкөніс, нан ғана сатып алдым. Баға сұмдық. Біздің елде мұндай қымбатшылық соңғы 40 жылда болмап еді. Айлық түкке жетпейді. Үкімет қолдау көрсетпесе аш қалатын түріміз бар. Үлкен жетілік елдері Ресей мұнайына шекті баға қоюға келісті. Рейтер агенттігі өз дерек көздеріне сүйеніп, осындай ақпарат таратып отыр. Ал нақты баға алдағы апталарда белгіленетін болады. Бұл қадам нарықтағы тұрақтылыққа және талаптардың сақталуына жағдай жасайды делінген. Бұған дейін Мәскеу ресейлік мұнайдың құнын шектеу туралы шешім қабылдаған елдерге тасымалды тоқтататынын мәлімдеген. Израильде өткен парламенттік сайлауда үкіметті бұған дейін 2 мәрте басқарған Биньямин Нетаньяху жеңіске жетті. Қазіргі премьер Яир Лапид оны жеңісімен құттықтады. Нетаньяхудың Ликуд партиясы Кнессеттегі 20 мандаттың 64-ін иеленіп, әсіре ұлтшыл және діни партиялардың қолдауымен басымдыққа қол жеткізді. Саясаткер өз жақтастары алдында сөз сөйлеп, болашақ үкімет Израильдің барлық азаматына қамқор болатынын мәлімдеді. Ал министрлер кабинетін жасақтау үшін Нетаньяху өзге партиялармен коалиция құруы тиіс, оған бірнеше апта кетуі мүмкін. Еске сала кетейік, 2019 жылы саясаткер коррупция үшін айыпталды. Бұл іске қатысты сот процесі әлі аяқталған жоқ. Елгоралай Қостанай облысында теміржол өткелдерінде жол көлік оқиғалары жиілеген. Бұған негізінен автокөлік жүргізушілерінің жауапсыздығы себеп болып отыр. Келеңсіздіктің алдын алу үшін аймақта теміржолшылар полиция қызметкерлерімен бірлесіп, жүйелі түрде ескерту, түсіндіру жұмыстарын жүргізіп отырады. Қостанай облысындағы теміржол тораптарының бойында 160-тан аса автокөлік өткелі бар. Олардың барлығы да техникалық талаптарға сай жабдықталған. Дегенмен автокөліктердің теміржолды кесіп өтуі кезінде биылдың өзінде 6 рет жол көлік оқиғасы болыпты. Соның бірі адам өліміне соқтырған. Притобольская переездіндегі қызыл бағдар шамға қарамай жүргізуші өтіп кетті, өткелге. Сонымен сол кезде пойызбен соғылды. Сол оқиғадан болған өзі қаза болды, қасында отырған серігі де қаза болды. Барлық апаттардан кейінгі жан-жақты тексеру өткелдердегі бағдаршамдардың сол сәтте дұрыс жұмыс істеп тұрғандығын көрсеткен. Техникалық жабдықталудан да ешқандай ақау болмаған. Жол көлік оқиғаларының басты себебі автокөлік жүргізушілерінің жауапкершілігінің барынша төмендігі. Сондықтан олардан теміржол өткелінен өткенде абай болуды сұраймыз. Себебі сіз жауапсыз әрекетіңіз арқылы өзіңізбен бірге өзгелердің де өмірін қатерге тігесіз. Келеңсіз жайлардың алдын алу үшін теміржол мамандары полициямен бірігіп арнайы рейдтер өткізеді. Жүргізушілерге ескерту парақшалары таратылады. Дәуренбек Әбдібек, Қыдырәлі Ахметбек, Қазақстан ұлттық арнасы, Қостанай. Архив ел тарихының қазынасы. Осындай атаумен Астанада республикалық ғылыми тәжірибелік конференция өтті. Шара барысында белгілі болғандай әлемнің 14 елінен Қазақстан тарихына қатысты 7 мыңнан астам
құжат пен қол жазба сатып алынған. Олардың хронологиялық шеңбері 973-ші және 1990-шы жылдардың аралығын қамтиды. Конференцияда сол құжаттардың барлығын ғылыми айналымға енгізу мәселесі талқыланды. Бұдан бөлек бірнеше кітаптың тұсауы кесілді. Отанына оралған құжаттық қазына жинағы және Ахмет Байтұрсынұлының 150 жылдығына арналған 12 томдық шығармалар жинағы көпшіліктің назарына ұсынылды. Бұл 12 томдықтың бір ерекшелігі сол, бұл еңбекте Ахаңның сол шығармалары кирилге аударылған түрмен бірге қарама-қарсы бетте оның сол түпнұсқасы, төте жазумен берілген нұсқасы екеу қарама-қатар беріп отыр. Сондықтан бұл жинақтағы шығармалары сол кезінде қандай тәртіппен жазылды, сол күйінде беріледі. Қызылордада сыр сүлейі атанған Әлшекей Бектібайұлының 175 жылдығына орай республикалық күйшілер байқауы өтті. Өнер бәйгесінде еліміздің әр өңірінен келген талантты 25 күйші өнер көрсетті. Бабалар мұрасын дәріптеп, дәуірдің үнін домбырамен жеткізіп жүрген жас өнерпаздар алғашқы кезеңде дәулескер күйші Әлшекейдің туындыларын нақышына келтіре орындады. Сыр сүлейінің 100-ге жуық күйі сақталып, бүгінгі күнге дейін жеткен. Ал екінші кезеңде күйшілер күй атасы Құрманғазы, Қазанғап пен Дина мектебінің шығармаларын насихаттады. Байқау барысында қатысушылар күміс күйді күмбірлетіп, көрерменге рухани азық сыйлады. Құрметті көрермен, әзірге айтарымыз осы. Жаңалықтарымызды біздің Telegram каналымыздан оқи аласыздар. Ұлттық арнамен байланыста болыңыз. Алда ауа райы мәліметі.